Сәлем достар, сіздермен Әйгерім Астафи. Бүгін сіздерге өте дәмді, нәзік, влажный болып пісетін, ешқандай кремді де қажет етпейтін шоколадты пирогмен бөлісетін боламын. Ол үшін құрғақ ұн мен какао және разрыхлителді жақсылап араластырып аласыздар. Содан кейін жұмыртқаны бөлек ыдысқа жақсылап миксерлеп аламыз. Достар, негізі бұл пирогтың бисквиті сникерс тортын жасайтын шифоновый бисквит бар ғой, сол бисквиттен жасалған. Өте нәзік, жұмсақ, влажный болып піседі. Өстіп жұмыртқамызды жақсылап тұрып миксерлеп алғаннан кейін ағарғанша 2 минуттай. Содан кейін қантты қосамыз. Қантын қосқаннан кейін тағы да 5 минут жақсылап тұрып миксерлеп аласыздар, ол крем сияқты болу керек. Ал енді осыған жаңағы дайындап қойған ұнымыз бен какао разрыхлителді қосамыз. Үкіштен өткізіп алсаңыздар, тіптен жақсы болып шығады. Мен үкіштен өткізбей жасай салдым, сонда да дәмді болып шықты және жақсы көтерілді. Өте маңызды, ұнды қосқан кезде қатты араластырмай, осылай асты-үстімен аударып қана араластыратын боламыз, және бұған мен сұйық май қосамын. Сосын қайнап тұрған ыстық су. Осылардың бәрін қосқаннан кейін араластырған кезде міндетті түрде қатты араластырмаңыздар, тек қана астынан үстіне қарай жаймен айналдырып отырасыздар. Ал енді бисквитіміздің салмасы дайын. Енді бұны 180 градусқа 30-35 минутқа духовкада пісіріп аламыз. Біздің шифоновый бисквитіміз піскенше шоколадты құймасын жасап алатын боламыз. Ол үшін какао мен қантты араластырып, үстіне суық сүт құясыздар. Сүтін құйғаннан кейін баяу отта үздіксіз араластырып отырамыз. Дәл осы рецептпен шоколадты ганаш жасасаңыздар да болады. Егер де көбірек ұстайтын болсаңыздар, араластырып отта, сонда бұл қою болып шығады, тура ганаш сияқты болады. Осындай бір келкі болғаннан кейін өзіміздің сары майымызды қосамыз. Сәл сұйық болып тұрған күйінде піскен ыстық бисквитіміздің үстіне осыны қазір құятын боламыз. Ал егер де бұны қою қылатын болсаңыздар, бұл шоколадты ганаш болады. Оны торттың бетіне қойсаңыздар, пончиктар пісірсеңіздер де сол ганашты қолдансаңыздар, прям қазақстанский шоколад сияқты дәмі керемет болады. Мінекей, мен жаңағы шоколадты ганашымды құйдым осының үстіне. Мен сәл сұйықтау қылып алдым, өйткені ол жаңағы бисквитқа сіңу керек. Яғни отта егер ұзағырақ ұстайтын болсаңыздар, ол қоюлана түседі. Егер де аз ғана ұстасаңыздар, онда ол сұйықтау болып тұрады. Мен сәл сұйықтау кезінде өстіп бисквиттің үстіне құйдым. Сонымен осындай әдемі, керемет болып шоколадты бисквит, біздің пирогымыз дайын болып шықты. Қараңыздар, қандай керемет шоколадты, еще влажный, бір торт жеп отқандай боласыз. Осы рецептпен міндетті түрде жасап көріңіздер. Сау болыңыздар.